теориядан практикага дейин, немесе Аристотель ғылымды қалай ойлап табады? Төңкеріс жасаған гравитация. Исаак Ньютон нені түсінді және олы физик қай жағынан қателесетін? Уақыт қашан бастау алды және кеңістік қай уақытта пайда болды? Эйнштейн өзінен кейін нендей құпиялар қалдырды? Көне замандардан біздің уақытқа дейінгі әлем келбеті. Адам баласының қоршаған орта мен дүниеге деген көзқарасы уақыт өте келе өзгерістерге ұшырап отырған. Құбылыстардың заңдылығы мен қасиеттер туралы ең көне де ескі көзқарастан көп деген ғылымның негізі болатын қағидаттарға дейін адамзат біраз сапар шегеді. Адам баласы қандай соқпақ жолдармен жүрсе де, өркениеттің дамуына, ілгері қадам басуына оңтайлы әсерін тигізгені сөзсіз. Әлемнің келбеті сондай-ақ, оның ғылыми бейнесі әрдайым қазіргі заманғыдай болған емес. Оның үстіне әлемнің келбеті жайлы түсінік кез келген социумда, ол ұлт немесе этнос болсын, әлде әлеуметтік немесе кәсіби топ болсын, тіпті жеке тұлға болсын, әртүрлі болады. Әр тарихи кезең мен дәуірдің өзіне тән дүниетанымы қалыптасады. Біздің ата-бабаларымыз қоршаған орта туралы түсініктерін әрдайым бір жүйеге келтіруге тырысатын. Алайда олардың мұндай ыждахаты көп уақытқа дейін нәтижесіз болатын. Өйткені ой мен тұжырым ылғи өзгеріп отырған. Ежелгі замандарда қоршаған орта мен әлем туралы түсінік мифологиялық және діни көзқарас жағынан басым болатын. Шынайылық туралы ұғымдар наным сенім мен ішкі түйсікке негізделетін. Әлем туралы көзқарасты Құдайдың жаратылысы тұрғысынан түсіндіру жеңіл болатын. Әрине, ежелгілердің физика заңдарына қатысты ұғымдары мифологияға негізделген болатын. Көбінесе жердің жалпақ екендігі туралы түсінік кең етек жайған еді. Кей халықтар жер үш пілдің арқасында орналасқан, ал үш піл болса әлемдік мұхитта жүзіп жүреді деп түсінген. Ежелгі үнділер жерді жартылай сфера түрінде елестететін. Сфераны төрт піл көтеріп тұр дейді олар. Пілдер тасбақаның арқасында, ал тасбақа жыланға орналасқан. Жылан құйрығын түстеп, бүк түсіп жатыр. Ежелгі гректер де жерді жалпақ және тегіс деп түсінген. Мұндай ойды біздің заманымызға дейін 6-шы ғасырда өмір сүрген көне грек философы Милеттік Фалесте айтқан. Көне түркі халықтарының дүние туралы көзқарасына аса көңіл бөліп кеткен жөн. Материяның негізгі параметрлері мен кеңістіктің тәртібін олар тігінен өсетін саты түрінде қабылдаған. Жоғары жақ пен төменгі жақ аспан мен жер асты әлемі. Ал жер солардың ортасында орналасқан. Орта арқылы дүниенің кіндігі өтетін. Кіндік аспан денелерінің қозғалысын реттеп, әлемнің астан кестен болып кетуінен сақтайды. Аңыз бойынша мәңгі көк тәңірі аласапыран болып кетпес үшін ғарышқа алтын қазық қағып қойған. Мұндай бейне аңыз әңгімелер мен мифтерді кездесіп, көп деген дәстүрлер мен әдет ғұрыптарда орын алған. Алтын қазық терек түрінде бейнеленеді. Терек, әсіресе еңсесі өте биік терек, ғұндардың түсінігі бойынша аспанда өмір сүретін тәңірменен байланыстыратын құрал. Шамандар әлі күнге дейін салт жора жасаған кезде төменгі және жоғарғы дүниені шарлап өтеді. Бақсылар екі дүниеге теректің талдары арқылы өтеді деп есептеледі. Түркілердің кеңістікке қатысты тіке өсу жүйесімен бірге дүниені көлденең тұрғыда, яғни дүние бұрыштарына бөлу орын алған. Ортаның тоғысатын жағында бәйтерек орнасқан. Дүниенің тігінен өсу мен көлденең таралуы оның кез келген күйін түсіндіруге мүмкіндік береді. Мысалы, күлтегіннің құрметіне арналған жазбада дүниенің төрт бұрышында орналасқан халықтар туралы айтылады. Түркілердің түсінігі бойынша шығыс алды жақ, батыс артқы жақ, оңтүстік жоғарғы жақ, ал солтүстік төменгі жақты білдірген. Жазықтық бойындағы әлемнің бұрыштары күннің аспандағы орналасуымен толықтырылатын. Діни наным сеніммен мифологиялық аңыздармен бірге, былайша айтқанда, дүниені философиялық тұрғыдан қабылдау да дамиды. Мұндай көзқарастар космогониялық ұғыммен тығыз байланысты болғанына қарамастан, бір маңызды ерекшелікті бөліп қарастыруға болады. Дүниені философиялық жағынан түсіну адам мен әлем арасындағы қарым-қатынастан туындайды. Дүниені философиялық тұрғыдан қабылдау
бір-біріне мүлдем ұқсамайды. Өйткені бұл көзқарас тірі адамның қоршаған ортаға қатысты баға беріп, оны сезінуіне байланысты. Философиялық тұрғыда дүниені тану ұғымдарын біріктіретін негізгі жорамалдар келесідей. Әлем өте күрделі және ұшы-қиыры жоқ. Жеке заттар, құбылыстар мен процестер пайда болып, қайтадан жоқ болады, ал дүние сол қалпында қалады. Уақыт өте келе, адам баласының ілім-білімі арта түседі. Адамдар алыс жолдарға сапар шеге бастағалы, жердің жалпақ емес, дөңес екендігі анықталады. Жердің шар тәрізді екендігі туралы жорамалды біздің заманымызға дейін 6-шы ғасырда өмір сүрген самостық Пифагор айтқан болатын. Пифагордың айтқаны рас еді, бірақ өкінішке қарай өз ойын ол дәлелдей алмады. Жердің шар тәрізді екенін дәлелдеу мен оның радиусын өлшеу кейінгі ұрпақтардың құзырында болды. Пифагордың өзі қарапайым теңізші кориандылық Скиллактың айтқандарына сүйенсе керек. Философиядағы нағыз бұзып жарарлық жаңалықты әйгілі ежелгі грек ғалымы Аристотель жасайды. Біздің заманымызға дейін 340 жылы ол өзінің «Аспан туралы» деген шығармасын жазады. Жердің шар тәрізді екендігінің дәлелі ретінде айдың тұтылуын тұңғыш рет бақылау арқылы баяндайды. Аристотель мұндай дәлелдің үшеуін келтіреді. Біріншісі, айға түсетін жердің көлеңкесі ылғи дөңгелек түрінде. Тұтылу кездері жер айға әр түрлі жағымен қарайды. Тек шар ғана дөңгелек көлеңке тастайды. Екінші дәлел, теңізге шыққан кемелер бақылап тұрған адамнан ұзақ уақыт бойы алыстамайды. Көкжиектен асқан кезде лезде батып кететіндей күйде болады. Үшінші дәлел, кей жұлдыздарды жердің белгілі бір аумағынан ғана көруге болады. Қалған адамдар оларды ешқашан көрмейді. Аристотель ғарыш туралы да бір қатар құнды пікірлер айтады. Оның бақылауынша көзге көрінетін мыңдаған жұлдыздар бірге қозғалады, ал солардың арасындағы болпан, шолпан, қызыл жұлдыз бен қоңырқай басқа қозғалыста. Алайда ғалым нақты қорытындылар жасай алмады. Аристотель жер қозғалмай бір орында тұрады, ал күн, ай, ғаламшарлар мен жұлдыздар оны дөңгелек шеңбер жасап айналады деп есептеді. Аристотель неліктен қателесті? Ол сұрақтың жауабына тым жақын келіп еді ғой. Себебі Аристотель өз тұжырымдарын тылсым күшке, мистикаға негіздеп айтқан болатын. Оның түсінігі бойынша жер әлемнің кіндігі, орталығы. Бұл мысалмен адамзат дүниені ғылыми тануға өте баяу қадам басып келгенін көреміз. Дегенмен Аристотельдің қателеріне қарамастан ғылым деген ұғымның пайда болуын дәстүрлі түрде соның есімімен байланыстырады. Атақты ғалым адамзат тарихында тұңғыш болып, табиғат туралы ілімді математика мен метафизикадан бөліп қарастырады. Дәл осы уақыттан бастап, дүниені ғылыми тұрғыда қарастыру дәуірі басталды десе болады. Аристотельді тарихтың атасы деп бекер санамайды. Ол әдіснама ғылымының негізін құрайтын көптеген жаңалықтарды ашқан. Формальды логика дәлел айта білу ілімінің негізін қалайды. Былайша айтқанда, дәлелдеу арқылы ілім-білімді бір жүйеге келтіру. Қазіргі таңда бұл әдіс ғылымдағы ең басты құрал болып табылады. Аристотель категориялық ұғым аппаратын құрастырып жетілдіреді. Ғылыми зерттеу жұмыстарын ұйымдастыруда өзіндік қағидатқа бағынуды ендіреді. Ғылыми тұрғыда дүние тану дегеніміз бірнеше ғылымның көзқарасын синтездеу арқылы бір шешімге келу. Сонымен қатар жалпы дүние тану іліміне қоғамтану ілімі де кіріп кетеді. Әлемнің ғылыми бейнесі философияға да, ғылымға да жатпайды. Әлемнің ғылыми бейнесі ұғымының ғылыми теориядан айырмашылығы ғылымның категорияларын философиялық тұрғыда іргелі ұғымға айналдыруында. Және білім алған кезде дәлелдің жоқ болуында. Бұл жағдайда әлемнің ғылыми келбеті философиялық қағидаттарға жатпайды. Өйткені ғылыми ілімнің даму салдарының себебінен туындаған. Адамзат тарихында әлемнің ғылыми келбеті турасында түбегейлі өзгеріске ұшырап, бір-бірін алмастырған үш нәрсені атап өтуге болады. Төңкіліс жасаған жаңалықтар мен өзгерістерді әдетте үш ғалымның есімімен байланыстырады. Атап айтсақ, олар Аристотель, Ньютон, Эйнштейн.
Аристотельдік дүние таным ілімі 16-шы ғасырға дейін өмір сүрді. Оның орнына классикалық жаратылыстану келеді. Ғылыми төңкерісті ағылшын физика, математик, астроном және механик Исаак Ньютон жасайды. Бір айта кетерлік жайт, сол замандағы ғылымның дамыған соншалық, төңкеріс жасарлық өзгерістілден ат тон алағашу мүмкін емес еді. Ол кезде жел күнді айналады дегенді барлығы білетін. Галилей біраз жаңалық ашады. Физика, химия, математика сынды басқа да салаларда көп деген бұзып жарларлық жаңа ойлар пайда болады. Тек Исаак Ньютон ғана классикалық физиканың негізін қалаушы болып есептеледі. Ньютонның ғылыми негізі мен жұмысының сүйеніші ретінде физиктер көп орын алады. Галилей, Декарт, Кеплер. Ньютон олардың еңбектерін толықтырып, дүниенің әмбебап жүйесіне біріктіреді. 1684-1686 жылдары Ньютон өзінің «Табиғи философияның математикалық бастамасы» деген атақты еңбегін жазады. Ғалымның бұл еңбегі 1682 жылы бастау алады. Сол жылы Галилейдің құйрықты жұлдызының ұшып өтуі аспан механикасына деген қызығушылықты туғызады. Сол заманғы ғылыми ортада ғаламшарлардың орбитасы эллипс тәрізді деген болжаулар орын алған еді. 1684 жылдың тамыз айында Галилей Кембриджге келіп, Ньютонға Рен мен Гук үшеуі тартылыс заңы формасынан ғаламшарлар орбитасының эллипстігін шығару жолдарын талқылағандары туралы айтады. Бірақ үшеуі шешімін таппайды. Ньютон бұл мәселенің шешімі бар дегенді естігенде астроном аң-таң болады. Қараша айында ғалым Галилейге өз қол жазбасын жібереді. Галилей қолына ғылым тарихындағы ұлы жаңалық түскенін түсінеді. Жазған еңбегін жария етуге көндіру үшін ол лезде Ньютонға келеді. Галилейге Ньютонды біраз көндіруіне тура келеді. Өйткені Ньютонның сәуле туралы ойына қатысты айтылған сындардың себебінен оның корольдік қоғаммен қарым-қатынасы онша емес болатын. Ақыры ғалым келісімін беріп, өмірінің ең маңызды еңбегін толықтыра бастайды. Кітабында Ньютон механиканың негізгі ұғымдарын анықтайды. Сонымен қатар өте маңызды да жаңа физикалық өлшемдер енгізеді. Мысалы, масса, сыртқы күш пен қозғалыс көлемі. Ғалым механиканың үш заңын тұжырымдайды. Кеплердің үш заңынан тартылыс күші заңын туындатып, қатал бір жүйеге келтіреді. Ньютон Кеплерге белгісіз аспан денелерінің гиперболалық және параболалық орбиталарын суреттеп кеткенін айта кету керек. Ньютон күн жүйесі массасының ортасынан күннің ауытқуын тұжырымдайды. Ал бұл дегеніміз Коперниктің гелиоцентрлік жүйесін растайды. Басқаша айтқанда, Ньютонның жүйесіндегі күн Кеплердікімен салыстырғанда бір орында тұрмайды. Қозғалыстың жалпы заңдылығына бағынады деген сөз. Жалпы жүйеге құйрықты жұлдыздарды да енгізген болатын. Сол кездегі олардың орбиталары жайлы дау көп болатын. Төңкеріс жасалды. Ғылыми ізденіс аясынан құндылық, кәмілдік, үйлесімділік пен жетілгендік секілді ойлар толығымен алынып тасталынды. Былайша айтқанда, дүниенің заңдарын түсінуге Аристотельге кедергі болған барлық нәрселерден ада болады. Ньютон ғарыштың ұлан ғайырлығы мен шексіздігі, оның үйлесімділігі белгілі заңдарға байланысты деп жар салады. Алайда тарихта фундаменталды теория тәжірибемен келетін кейбір фактілерді елемейді. Басқа сөзбен айтқанда, сананы билеген көзқарастан тыс заңдар бар. Мұны тек көкейінде көзі бар адам ғана көре алады. Ондай ғалым 19-шы ғасырдың аяғы мен 20-шы ғасырдың басында дүниеге келді. Альберт Эйнштейн салыстырмалылық теориясын жария етеді. Классическая картина мира Ньютона. Ньютонның классикалық дүние бейнесі бойынша қозғалыстың қарапайым заңдар арқылы абсолютті кеңістік түсінік бойынша және бір қалыпта ағатын уақытпен барлық құбылысты түсіндіруге болады. Мұны кейде детерминистік әдіс деп те атайды. Алайда құбылыстың барлығын мұндай жолмен түсіндіру мүмкін еместігі анықталады. Эйнштейн
Ньютонның ойларының орнына мүлдем жаңа гравитациялық теория жүйесін ұсынады. Ол абсолюттік уақыт пен абсолюттік кеңістік деген тұжырымнан бас тартады. Макс Планкпен бірге Эйнштейн квантты теорияның негізін қалайды. 1905 жыл физика тарихының парағына ғажайыптар жылы болып енеді. Дәл сол кезде Германияның физика жылнамалары деп аталатын бетке ұстар ғылыми журналы нағыз ғылыми төңкеріс жасаған Эйнштейннің көрнекті үш мақаласын жария етеді. Қозғалатын денелердің электр динамикасына деген мақаласынан салыстырмалылық теориясы бастау алды. Сәуленің пайда болуы мен өзгеруіне қатысты эвристикалық көзқарас туралы деген еңбегі кванттық теорияның негізін қалайды. Ал молекулалық кинетикалық жылу теориясын талап ететін өлшенген бөлшектердің қозғалысы деп аталатын еңбегі статистикалық физиканың ілгері дамуына елеулі әсер етеді. 19-шы ғасыр бойы электромагниттік құбылыстардың материалын гипотезалық эфир ортасы тасымалдайды деген құбылыс қалыптасады. Алайда 20-шы ғасырдың басында бұл ортаның қасиеттерін классикалық физикамен үйлестіру қиын екендігі анықталады. Лоренс, Максвелл, Пуанкаре, Фиджеральд пен Ламора сияқты ғалымдардың еңбектері 20-шы ғасырдың басында бір-бірімен еш үйлеспейтін екі ойдың пайда болуына себепші болды. Галилей өзгерістер енгізген классикалық ой және Лоренс өзгерістер енгізген электромагниттік ой. Эйнштейн бұл тақырыпқа байланысты көп ойланды. Ақырында біріншісі жақындау, жалпылама ойға, ал екіншісі аз жылдамдықтарға жақын деп болжайды. Эфирдің қасиеттері деп жүрген нәрселер кеңістік пен уақыттың салдарынан туындаған нәрселер деп шешеді. Қоршаған орта мен әлем туралы түсінік осы сәттен бастап мүлдем басқаша түрде қабылдана бастайды. Алайда барлық нәрсе анық та қанық болды деп айтуға болмайды. Бұл туралы ғалымның өзі де айтып кеткен болатын. Оның пікірінше, салыстырмалылық теориясынан кейін адам баласының бұл дүниедегі орнын түсіндіру үшін басқа бір теория келеді. Өйткені осы уақытқа дейін физикадан тыс бір сұраққа да жауап берілген жоқ. Бұл тұрғыда Эйнштейннің ашқан жаңалығынан туындайтын егіздерге қатысты феномен қызығушылық туғызады. Парадокс, яғни қарама-қайшы келетін ой мынада. Егер 20 жастағы егіздің бірін сәуле жылдамдығынан да шапшаңдықпен қарышқа аттандырсақ, 3 жылдан кейін оның жасы 23-ке келеді. Ал оны жерді күтіп алушы екінші сыңары 73 жастағы қарт болады. Бұл жағдай ғарыштық сапар кездері тәжірибе жүзінде талай рет тексерілген. Жылдамдық артқан сайын уақыттың аяңдай бастауы шәк келтірмейтін мәселе екені сөзсіз. Салыстырмалылық теориясы бізге тағы қандай тосын сый дайындап отыр? Физикалық тұрғыда түсіну аясының ар жағында не жатыр? Әзірше адамзат Эйнштейн болжаған нәрселердің тек кішкентай ғана бір пұшпағына тәжірибе жасап тексере алды. Эйнштейн не істеді? Ол тек ғылымда ғана төңкеріс жасамады, сонымен қатар адамдардың көзқарасын өзгеріске ұшыратты. Қазіргі заманғы дүниетаным Эйнштейннің теорияларына негізделген. Бірақ біз қарапайым өмірде Ньютонның заңдарын ұстанамыз. Неліктен? Өйткені Эйнштейн жасаған түзетулер қарапайым өмірде мүлдем қолданылмайды. Не имеют практически никакого значения. Ал енді әйтеуір бір бөлшек сәуленің жылдамдығынан да көбісі артық жылдамдықпен ұшып бара жатыр деп елестетіп көрелік. Не болады? Нөлге ұмтылған жылдамдық сәуле жылдамдығының абсолютіне жақындаған кезде біздің жағдайда нөлдік межеден асып кетеді. Есеп кеми бастайды. Әрине, мұндай нәрсені Ньютон көз алдына елестеткен емес. Эйнштейнге дейін уақыттың нөлі немесе аяңдайтын уақыт деген ұғымдар мүлдем жоқ болатын. Эйнштейннің теориясы бойынша уақыт жағынан қайтадан артқа қайтуға болады. Былайша айтқанда, біз уақыт тұрғысынан минусқа қарай жылжи аламыз. Ал бұл дегеніміз уақыт ішінде саяхат жасай алу мүмкіндігі бар деген сөз. Алайда мұндай құбылыс мүмкін бе деген аяда пікірталастар әлі жүріп жатыр. Өйткені мұндай құбылыс себептілік қағидасын бұзады. Мысалы, ата мен немере деп аталатын қарама-қайшы келетін ойдалық. Немерені өткен шаққа жібердік делік. Ол әйтеуір бір ебін тауып атасын атып тастады.
егер ата болмаса, немере қайдан пайда болды, және атаны кім атады? Міне, осындай қарама-қайшы ойлар бар. В этом заключается парадокс. Әзірше физиканың басқа да шешілмеген жұмбақтары жетерлік. Ғалымдар адамның денесі квант бөлшектерден тұратынын анықтады. Алайда оның не нәрсе екенін әзірге білмейміз. Ғылым бұл мәселені шешуге бел буған жоқ. Сонымен қатар, сәуледен де шапшаң жылдамдық саласының бірі болып келетін ақпаратты жеткізу жылдамдығы шешілген жоқ. Кванттық деңгейде ақпаратты мида өңдеу қаншалықты жылдам жүретіні белгісіз. Бірақ ойдың жылдамдығы сәуленің жылдамдығынан анағұрлым көп секілді. Қазір 3-ші мыңжылдықтың басында ғылыми зерттемелер кез келген мемлекеттің ең басты әлеуеті. Қазақ елінде де жаратылыстану қарқынды түрде даму үстінде. Жүздеген ғылыми зерттеу орталықтары мен ғылыми зерттеу институттары жұмыс істеуде. 1957 жылы құрылған ядролық физика институты жүргізіп жатқан зерттемелер қызығушылық тудырады. Ядролық физика институты қазіргі таңда ядролық физика, қатты дене физикасы сынды салалар бойынша іргелі де қолданбалы зерттеулер жүргізуде. Біз мұндай зерттеулерді жүзеге асыру үшін өз күшімізден бөлек дүние жүзі бойынша үздік ядролық орталықтардың да тәжірибесін кеңінен қолданамыз. Мысалы, Еуропа елдері, Ресей университеттері. Ядролық физика институты әрі мемлекеттік инвестициялық бағдарламаларды жүзеге асырушы. Мысалы, Астана қаласындағы Гумилев атындағы Еуразиялық ұлттық университетінің ауыр иондарды үдету негізінде ғылыми зерттеу кешенін құру. Алматы қаласында ядролық физика институты негізінде ядролық медицина және биофизика орталығын құру. Курчатов қаласында ядролық технологиялар бағын жасау. Қолданбалы тәжірибелер туралы айтатын болсақ, біз институтымыздың қол жеткізген жетістіктерін еліміздің өнеркәсіп, ауыл шаруашылық және медицина салалары бойынша туындайтын мәселелерін шешу үшін қолданамыз. Сонымен адамзат көзқарасының тарихы үлкен күйзелістер мен төңкерістерге толы. Мүмкін біздің табиғатымызда дүниені танып білу шексіз ықыласы сонау мақшарда жазылған шығар. Әйтпесе, ұлы сөйлетшілердің кенептерінде көркем және фантасмагорикалық әлемдер қайдан пайда болар еді? Ұлы сазгерлер тек жүрекпен сезіп қана байқауға болар құбылыстарды бұл дүниенің тілімен қалай жеткізе білген? Мүмкін ғылыми, философиялық және дүниенің көркем бейнесінің шарттылығы туралы айтатын кез келген шығар. Ұлы Данте өзінің Тәңірдің тәлкегі деген шығармасын жазып жатқан кезде Аристотельдің әлеміне қатты ұқсас дүниені суреттейді. Ал Достоевский ағайынды Карамазовтар шығармасында Иван Карамазовтың шайтанмен сұхбатын баяндайды. Бұл сұхбатта ғалам, уақыт және кеңістіктің шетсіз де шексіздігі туралы әңгіме қозғалады. Тура Ньютон бойынша өз әлемін Льюис Кэрролл да суреттейді. Ол әлемде бір орында қалу үшін өте жылдам жүгіру қажет. Ал орасан зор ара қашықта жүгіріп өтсең, тұрған жеріңде қайтадан пайда боласың. Мұнда сөйлемен мәлі бірдей. Эйнштейннің салыстырмалық теориясы ұқсайтын рас қой. Сонымен адам баласы тағы да қандай әлемдерді ашар екен? Дүние туралы көзқарас 100, 200 немесе 1000 жылдан кейін қандай болмақ? Әзірге бұл белгісіз. Алайда осындай сауалдарды қойып отырған сіздің өзіңіз сол дүниені жаратып жатқан шығарсыз.